кітапты шығарғаннан кейін осыны енді халыққа ұсындым ғой. Халыққа ұсындым, мен енді жазушыларға, Дулат Исабек, Мұхтар Шаханов, біздің осында алдында жүрген соларға апардым өзім қолыммен. Сіздер оқыңыздар деп. Мұхтар Шаханов айтты, қарап отты, маған айтты. Мен деді, мынаны оқып түсіне алмаймын деді. Мен неге деген сұрақ қойдым да. Біз совет үкіметінде тәрбиеленгенбіз деді да, солай айтты да. Мынандайды бізге сыймайды деді. Дұрыс, оны енді сондай адам ғой, тікесін айтатын, мойындайтынын. Мен сосын бір айтып, махаббат деп сіздер құртып атсыздан енді ашулан сөйтті. Махаббаттың аты махаббат деп. Осы ақындар сендер. Сосын енді мына тағы бір енді маған көп осында көп жазушылар айта берген керек жоқ енді. Талайына бардым, дін имамдары, ғалымдарды жағаладым. Мына дін имамдарды айттым, жамағат жинап қойып. Мына отырсыңдар ғой, жастар отырған. Сендер Құранды оқисыңдар, иә, бәрін білесіңдер ғой, сүннетті оқыңдар ғой. Мына кітапты кім оқы, түсінесіңдер ме дегенде, түсінбейміз деп бір апта. Бүкіл мешіттің ішіндегі. Біз түсіне алмадық деді. Енді айтып отыр ғой, жамағат деді да. Маған не дейсің деді да имам. Мен де түсінбеймін деді. Жарайды, сосы сөйтіп жүргенде ойладым да енді. Сонда бұл енді осындай нәрсе енді қалай түсінбеймін? Ол енді бүкіл қазақтың біздің ақындарымыз айтып кеткен. Жаз Абай айтып тұр, Шәкәрім айтып тұр. Жаз үшін бүкіл біздің қазақтың әуелі әмбелерінің бәрі айтып кеткен. Оны сәни дәптерден бастап, бұны қалай неге түсінбейді деген ой болды да. Сөйтіп жүрем, маған бір жаңа құдам айтты енді. Алмықсы, сен ана кімге бар деді? Ғарифолла есімге бар деді. Ол кім деп білмеймін ғой мен ол кезде. Ол мына философия мектебінің ең осы бүкіл қазақтан ел білушілердің бәрін осы философиялық деген соған қолына құжат беріп отқан осы сол деді. Сосын іздеп бардым. Сұхбат алған. Иә, өзі сұхбат алсаң сол мен 2004 жыл болу керек, ұмытпасам сентябрь айында, қыркүйек айында іздеп бардым. Барып кіріп, кабинетіне кіріп, сосын көрсеттім кітап. Ол бірінші кітап. Қазір 15 кітап жазылды онан бері, қандай көлемді. Сол бірінші кітап қарап отырды да бір кезде айтты, мамандығың не деді? Инженермін дедім. Табетіме бір қарады, инженер неге мынандай жазады деген сияқты. Сөйтті бір кезде айтты, олардан мен мынаны түсінбеймін деді. Неге дедім? Тағы жаңадай әңгімесі. Біз кеңес үкіметінде тәлім тәрбие алдық деді. Біз бұны түсіне алмаймыз деді. Ғарифолла есім айтты өзі. Сөйтіп отырды да сосын айттым, жоқ дедім аға, сіз оның ішінде философия бар дедім бұның ішінде. Бұны тұрған, тұнып тұрған философия дедім да, қазақтың философиямен соны сізге таныстырған. Сосын бірге өтті да, қарап отты енді ана дінмен байланысты болғасын, менде деді, мынау араб танушы бөлім бар деді. Соларға бірді шақыртты, соларға шақыртты, бұны талдасын деді. Мен бол дедім, бітті ол. Енді ол жастарға беттені да, онымен қорды. Сосын бірақ бір жағынан мен ырза болдым, ол өз мойындады. Мен бұны түсіне алмаймын дегенге, мен айттым бұл мына Мұхтар Шахановтай, Ғарифолла есімдей, қанша мейлі түсінбегенмен де бұлар әділетті мінекей. Өзінің білмейтінін мойындап отыр деп. Бірақ енді сөйтіп жүргенде бір екі жылдан кейін Ғарифолла есім деген мына дін туралы кітап жазып сөйтіп жұртқа деп жатқан кезде мен шалқамнан түстім да. Ол мен алдын апарып тұрған қарапайым нәрсенің ата жолын түсінбеймін деп тұр, ол қалай дін туралы енді ол кітап жазады деген пьесасын қойды тоже дінге байланысты. Иә, сөйтіп дегенге сонан кейін мен сосын ашық бұларға соғыс аштым мінекей. Сынауды бастадым. Енді тағы осындай жағдай болды. Маған енді мына айтады, Құдай қалай хабар береді дейді да. Құдай қалай, сен түс көрдің ба? Ол түсті. Түстің енді соны ажырата білу керек. Жүсіптің жолы Құранда тұр ғой. Түс арқылы қалай хабар келеді? Түс арқылы хабарланған, түс арқылы сені қазір мен осы түстерді тарқылатып жатырмын. Түс арқылы сені жамандыққа да батасың. Сондықтан мына діншілер айтқан ғой, түсті қан сақтандырған. Сен абай бол, пайғамбарымыз айтқан жаман түстен түкіріп тұрса ешкімге айтпа дегенде, ол бұрынғы заманда. Ал қазіргі заманда мына жұрттың көбісі мына түс арқылы күйзеліске түсіп жатыр. Түс арқылы адалсып жатыр. Мына көріпкел қасиеттілер дегендер түс арқылы жұртты алдап жатыр. Ана түс көріп. Бұл түс өте қазір қауіпті. Бірақ енді біз түсті меңгермей, біз даналыққа да саналыққа да жете алмаймыз. Міне осындай жағдайға келдік. Енді қара, енді түс деген сонда Мұхаммед пайғамбарымыз былай деп айтып кеткен да, менің жаңа бір сахабасын айтқанда, мына пайғамбарлық қасиеттің қырқалыптан бірі ол түс көру аян деген. Пайғамбарлық қасиет ол Құранда да тұр. Яғни сол түсті көру үшін біз мына не қылуымыз керек? Біз өзіміз сол мына ата-бабалардан меңгерген сопылық туралы тазалықтан өтуіміз керек. Біздің ішімізде арам болмау керек.
Біздің сөзіміз, ойымызда, барлық әрекетімізде арам араласпау керек. Біз сондай кәдімгі ешкімге жамандық ойламайтын, тек қана таза сөйлейтін сол бұрынғы ата-бабаларының кейпіне келу керек. Нәсілге наматтық, нәсілге жалғану керек. Сол кезде саған Құдай саған түспен көрсетіп еді құпияларын. Мысалы, сол түспенен маған айға шығарып көрсетті. Түсінде айға шығарып түсіреді, айдың бетінде 11 шұңқыр бар екен. 11. Сол 11 шұңқырға жұлдыздың сәулесі түскен кезде, ол бұрқырап, әппақ болып қанып, болып шығады екен де, ай соған, ай толу деген сол екен де, айға күннің сәулесі түспейді екен, айға жұлдыздың сәулесі түседі екен. Жұлдызбенен айын. Енді айдың енді арғы бетінде түрме екен, тозақ екен. Ай деген судың ішінде жүреді екен. Біз ойлаймыз ғой мынаның бәрі су деген мынадай. Жоқ, метафизикалық көк деген су. Судың ішінде жүреді екен. Сол сыны айдың оны мына өзінің желмен жүретін жолдар бар екен. Жел айдап тұрады. Туннель сияқты. Ана ай жүреді ғой. Ай жерді айналмайды екен, тербеледі екен. Мысалы, айдың сондай мен құпияларын көрсетті. Оны қалай дәлдеу екенін көрсетті. Бірақ оның қазір біз айта алмаймыз енді. Өйткені оны түсінбейді. Енді ол құпия. Сұлар вообще түсінбейді. Иә, енді тағы маған көрсетті. Тағы енді мына жеті, бізден мен енді осындай Құранда тұр ғой, жеті сендерден басқа, жеті жер жараттым деген. Мен осыны Алла Тағаладан сұрадым. Алла Тағала, мен осыны түсінбеймін, мен енді маған белгісін бер деп, көрсет деп. Сонан алып та мені бір түсінде алып та бір неде жерді көрсетті де. Әуелі бір нелер келді, айтпасы неге, Алла Таудың үстінен ракеталар қонып жатыр екен. Сосын мен бардым. Барсам, өзіміз туысқандарымыз таниын мананы. Сөйтіп екеуміз сөйлессе, сендер қайдан келдіңдер десем, айтады, біз күннің ар жағынан келдік дейді. Біз күннің ар жағында тұрамыз дейді. Түсте көрдіңіз. Иә, түсте көрдім. Сосын айттым, енді мен инженермін қанша деген. Мен ұшып келгенін көрейін дедім ішіне кіріп. Ішіне кіріп көрдім. Мен енді қазіргі өзі заманда техника көрмеген нәрселер тұр да. Приборлар енді асып саймандар. Сосын сұрасам айтады, сендер қайда тұрасың? Біз күннің ар жағында тұрамыз. Мен әкеме де, ініме де осындай алып бердім дейді да. Сонда не істейсіңдер дедім ғой. Онда біз осындай ана жерлердің арасында жүріп, біз бизнес жасаймыз дейді да. Сосын енді соны оянып кеттім де, енді ойладым, мен бұл бір қиялы. Бірақ қиялы. Иә, символ енді қиялы дейін бұзынам. Мен техникадан маманмын ғой. Ана техниканы маған көрсетіп тұр ғой, көрдің ба? Мен техниканы маған болғасын көрсетіп тұр. Анау техника ол рас біздің шығарған ракеталарымыздан әлде қайда дамыған түрі. Сөйтіп тұрып, сосын айт, біздің ракетамыз жетсе, сендердің ракетаның қуаттарың жетпейді. Сендер әлі қуат көзін ашқан жоқсыңдар деді. Оған жетедім. Көрдің ба? Оның бәрі нақты нәрсе ғой енді. Сөйтіп оянып кетіп іздендім. Ізденіп жүріп, сосын Алла енді түсінбегеннен сұрадым Алла Тағаладан. Алла Тағала маған тағы көрсет дедім да. Мынау күннің ар жағында жер бар екен. Тағы маған көрсет деген сұрадым. Сұрап жүрдім, ұзақ уақыт сұрадым. Бір күні алып та, мен алып кетті, көрсетті. Бір жер бар екен. Үстінен қарап тұр, қара деді. Қарасам, баяғы қалыш, баяғы қой бағу, біздің бұрынғы замандығы да кинода көретіндей, бір-бірімен бір жерде барсам, бір-бірін қырылысып жатыр, қан төгіс болып жатыр. Сосын ана қорықты мына жерден, мен қалып қоямын ба дегендей. Қайтар дедім мені. Сосын бұл не дедім? Бұл сендерден төмен үшінші дәрежелі жер деді. Сендер төртіншісіңдер деді. Маған түсіндіріп тұр. Міне осындай енді мысалы айдың үстіндегі көкке шығарып көрсетті. Мешіт бар екен. Осындай бір мына жаратылыстың сырларын көрсетті де енді қанша деген. Бұл енді мен шет жағасын көргенім енді. Сөйтіп енді тағы сұрадым енді. Ал енді Мұхаммед пайғамбардың миғражға көрсетсін, ол қақпасы қандай деп. Соның қақпасын көрсетті. Соған дейін апар. Міне мынандай болады деп. Оған қалай соны бірін ол құпиялары оны айтыла бермейтін. Енді адамда бұлай әйелдер мысалы көріп ойланады. Бізден қанша дегенмен әйелдердің мына көру қабілеті артық. Біз шұлығымызды, аяғымызды киген шұлығымызды қай жерге қойғанымызды ұмытып кетеміз де. Әйел адам оның бәрін есінде сақтап отырады да, сен қай жерге не қойғаның. Сондықтан ана үйдің мына майда тірлікке әйелдің өзі солай жаратылған ғой. Еркек адам біз көбінесе әйел адамда сосын қағыс естейді. Бір сөзді естісе, оны басқаша естейді. Сен ұрыссаң, сен қарғадың дейді. Осындай бір осыны тазарту, соны бұны Құранда ашық ескерткен. Сендерге мен екі көз, екі ерін бір тіл жаратқан жоқпын ба деген. Яғни, екі ерін деген не ол? Мына үстіңгі ерін біздің бастың тазалығыменен, астыңғы ерін біздің денедегі теріміздің тазалығымен байланысты. Яғни біздің бой өрісіміздің бәрі сол ерінен көрініп тұрады. Ерін бүкіл дені
бүкіл біздің бой жарығымыздың қуатын ерінен білуге болады да. Енді соны қазақта не дейді онда? Алтау араз болса ауыздағы кетеді дейді. Біздің ішкі дүниемізді алты жанымыздың бәрі ауыздағы кетеді деген дәм. Дәм сезу. Мына ерінге келіп жалғанып тұрады. Шәкәрім атамыздың жарға мен ерінді жібердім сүйсін деп дегеннің өзінде де құрын ба? Біз осында енді көп нәрсені аңғармаймыз. Енді көз не де? Көздің жартысы өмір, жартысы жаратылыс. Мінекей. Сондықтан екі көз жараттым деп сендерге Алла тағала ескерткенде біз мына көз емес. Біз осы мына біздің мысалы оң көзіміз, біздің мына оң көзіміз бұл біздің мына маңдай көзімізбен байланысты. Міне. Оң көзім. Оң көзімен қарайды. Яғни хабарды маңдай көзбен алады. Иә, маңдай көзбен алады. Ал сол көзіміз жүректің құлағымен байланысты. Жүректің құлағы деген не? Мына ертегілерде бар ғой, көл таусар болған, сосын жердің ана үн істейтін сақ құлақ болған деген, мына ол осындай мына қасиет адамда. Мына көл таусар деген ол ойды меңгеру. Сақ құлақ деген мына жердің үніне біз табанымыз арқылы жердің үніне жерден үніне жалғанымыз керек жүрек арқылы жүректің құлағы міне жүректің құлағы естуші болу керек бұл міне осы арқылы біз енді екі түрлі енді оны Құранда айтқан сендер табандарыңнан төбелеріңнен жейсіңдер нен жейміз сол Алланың үнін аламыз төртеу түгел болса төбеден келеді дейді төбеден тоғыз түрлі ақпарат келеді тоғыз дәуірден міне тоғыз төре деген тоғыз дәуірдің киесі біз мына тоғыз дәуірден төбе арқылы ақпарат ала аламыз мінекей ол енді маңдай көзбен байланысты енді біз жер ана арқылы сондықтан міне ол Мұхаммед пайғамбар аяққа таңба түсу керек Мұхаммед пайғамбарымыздан бата алмай немесе Мұхаммед пайғамбарымыздан бата алғандарға жалғанбай біз оны меңгере алмаймыз міне қалай жүйелеп қойған сондықтан қазіргі мына пір дегеннің өзі сол енді не ол Мұхаммед пайғамбар баталған адам болу керек таңбасы болу керек та сол ол не ол сол пірдің деген пірді не ол батау үшін болу керек та бірақ ол бір ақ адам болмау керек ол қазақ халқында 100,000 деген болу керек та ақсақалдар мінекей бұрын да сондай әуелер көп болған міне осындай жағдайдан біз жердің үнін есту арқылы біз жер арқылы енді бүкіл құпияның бәрі жер арқылы кіреді уахи табаннан келеді табаннан сондықтан енді біз уақи алу үшін не істеуіміз керек соны құранда айтқан жерді кезіңдер деген қазақ жерінде 136 түрлі ойпат бар дегеніміздің айтып кеттік қой сонда біз мына әулие әмбиелер арқылы біз табан арқылы жердің үнін естиміз біз сол алла тағаланы қабыр аламыз өйткені жердің төртінші қабатынан кейін жәннаттар жердің астында өмір бар енді жер мысалы күнмен жылымайды жердің астында жұмыртқа сияқты жердің ортасында ядро дейді ғой жұмыртқа сияқты сырты күлгін ақ аппақ емес күлгін ақ ортасында сары нұр бар сол нар сұрындан шыққан кезде нұр жерге шыққан кезде күн жылиды нұрдың кән жабылса күн суиды осындай бұны жердің өзі астынан басқарылып тұрады нұр жерден шығады барлық сол нұрдан бүкіл нәрсе өніп шығады біз көктен түсет жерден өнеді екеуі қосылады сондықтан жерде қазір біздің мына өсімдік табиғат біздің тіптен қарап отырсаң қалтамызға салған ақшаның өзі жерден шығады ғой ақшаның өзі жерден шығады көктен түспейді бірақ көктен жұлдыздың сәуле түскен кезде мысалы мына тұрған тастың өзі ол жер астынан нұр қосылған кезде бүкіл тауымыз алтынға айналады қазба байлықтың бәрі осылай көктен оның жартысы бар жерде енді әр адам осы көк пен жерге төбе мен табанын жалғану керек ол еркек қана берілген сондықтан құранда айтқан мен елшілерді еркектен ғана тағайындадым деген енді елші деген ұғымды қазір шошып кетеді бәрі енді осыны көрдің соған келіп тұр деді елші кім деген пайғамбар деді бұл деген елші жалған пайғамбар жалған елші дейді иә көрдің бе олардың өзі ақылдары сыймайды пайғамбар деген енді болды тоқтады өйткені неге пайғамбар ол дінді жаңартушы дін жаңарту болмайды ислам болды тұрақтады бірақ дінді сен кеңіте алмайсың кеңітпейсің сен дінге мынау осы заманға сарай бейімдемейсің деген ол еш жерде жазылмаған дін кең өсіп отыру керек дін өсу керек бірақ өзгере ме иә дін жаңармайды дін сол дін заманға қарай өзгереді кеңіп отырады білім кеңіп отырады енді өйткені неге ол дін ділге тәуелді да егер де діл біздің баяғы осыдан мына 100 жылғы бойынғы байланып қалатын болса
100 жылғы бұған байланып қалатын ба? Біз ақмақ боламыз да қазір мына заман түсінбейміз. Біз діл арқылы түсініп атырмыз қазір. Енді сондықтан ол діл неге? Ол үнге байланысты. Ол үн Алланың ойы. Енді Алланың ойы деген ол Құранда тұр қалам сүресінде. Алланың бүкіл жердің бетіндегі ағаштардың бәрі қалам болып, жеті теңіз сия болып, сонда да жазса Алланың жазуы таусылмайды деген. Яғни Алланың жазы ол ой. Бізге қазір мына осы техниканы, бүкіл өмірді, заманның осыны бейімделіп, мына қазір сандық технология деп атқан, осылардың бәріне Алла бізге ой бермейтін болса, біз оны меңгере алмаймыз. Осының бәрі ойдан пайда болады. Біз ойды енді сөзге қосып, бейнелеуіміз керек. Енді ол Құранда былай жазылған. Құранда 42-ші сүре, Шура сүресі, 51-ші аятта деген, Алла Тағала бір адам баласымен деген. Ол пайғамбармен немесе елшімен деген, біз жаңа елші сөзін аяқтамадық. Бір адам баласы менен көкейге салу түрінде сөйлеседі деген. Уақи, көкейге салады. Сен ішін айтып тұрады да, мінекей, көкейге салу түрінде сен немесе бір перденің аржағынан сөйлеседі деген. Яғни, ол бір перденің аржағынан саған әуелі әмбей болып келе ме, ол өзің әке шешең болып келе ме, ол танымайтын болды, ол перденің арнан дауыс келеді, көрінеді, саған айтып тұр. Перде, біз оны анықтаймын, бір... Ол түс болып келеді. Иә, түс болып, әруақ болады, иә? Иә, әкенің түсі. Иә, әке. Сондықтан, соны әруақтар айтады да, мен әруақ, сен пенде, арамызда бір перде дейді. Перде, яғни біздің ар перде өлім тұр. Біз ар жақ өте алмаймыз. Өту үшін өліміз керек. Екі ортада пердені 70 өлімді 70 перде дейді да 70 өлім міндет түрде 70 өлім тұр. Міндет ана иманды меңгеру үшін 70 өлімнен өту керек. Мінекей. Осы енді соң немесе дейді араларыңнан дейді бір елшіні тағайындап соған білдіреді деген. Көрдің бе? Ол құпия ақпараттары. Бұл Шура сүресінде 51-ші аятта ашықтан ашық бердім. Сосын тағы деген, ол замандарда енді пайғамбардан кейін сахабалар болды, жалғастырды. Сахабалар деген осы елшілер. Елші деген қаяқтан шығады? Ғиса пайғамбардың артынан 11 елші ерген, 12 елші болған. Яғни сахабалар. Біз соны сөзді ұмыттық та енді сахаба деген елші десек шошып кетеді. Сахаба деген елші. Енді заманға елші болуы мүмкін ғой. Енді қарасай, біз Құран бағыштағанда айтамыз 18 мың ғаламның 33 мың сахабасына деп 33 мың елшілік қасиет бар. Түрі бар. Енді қарасай, енді қазақ халқының сол 33 мың адам баласы осы өзінің жүйесін меңгеруге 33 мың елші шығу керек. Бір қазақтың өзінен. Өзбектің өзінен сонда әр ұлттың өзінің өз елші болу керек та. Яғни сенің өзің елшісің. Ол қалай? Сен мына осы өзіңнің мына кәсібің, өнерің, қасиетіңе байланысты соны сенен жетік артық меңгеретін адам болмайды. Яғни міне мөр алақанда тұрған. Елші деген ол сахаба. Сондықтан пайғамбарымыз айтқан сендер сахабаның жолын ұстаңдар деген. Міне. Яғни елшіліктің жолын ұстаңдар деген. Бұл қарапайым ғана нәрсе ғой. Бірақ бұл елшінің өнді өлімен тірілік тең емес дейді. Біз тірі пенде болғаннан кейін біз өлі елші ана ақыреттегі елшілермен ешқашан тең бола алмаймыз. Мінекей. Біз қанша деген өзіміз таза тақуа әулие аталғанмен де біз ақыреттегі әулиелерге тең бола алмаймыз. Мінекей. Сондықтан бұл жерде екі айырып бөлу керек. Біз ақыреттік әулі әмбиелер, ақыреттік пайғамбар елшілер олардың дәрежесі бөлек. Сондықтан енді қандай сен кәрамат осы елші болып, мен пір болдым, Алла Тағаланың тікелей тілдесін деген мен Мұхаммед пайғамбарымсыз ештеме бітпейді. Өйткені Алла мен екі ортада тек қана Мұхаммед пайғамбарымыз тұрады елшілікте. Мінекей. Бүкіл ақыреттегі елшілердің бәрі сол арқылы жалғанады. Біз егерде Ғиса пайғамбарменен сөйлесіп тілдескеннің өзінде, соның өзінде Алла Тағаламен арада Мұхаммед пайғамбар тұрады. Енді Алла Тағаланың тағы сипаттары бар. Раблық, тәңірлік, мінекей, ол аллалық, мінекей, Алла Тағалалық, Алланың сипаттары. Көрдің бе? Енді Алла Тағала бұл ақ қуат, жеті қанат періште нұр. Ол сол сондықтан ол Алла Тағаланың ең жоғары ақ қуат, ең жоғары дәрежесі ол екі ортада Мұхаммед пайғамбарымыз тұр. Мінекей. Ал қалған енді сары қуат, қызыл қуат пен арада бізде кім тұр? Ол кезде Ғиса пайғамбарымыз тұр. Көк қуат пен арада кім тұр? Ол кезде ол Дәуіт Сүлеймен пайғамбарымыз. Осылай кете береді да. Бірақ солардың бәрі
мысалы ақ енді оны тағы білімге кеп жүреді. Ақтың ішінде 7 басқа түрді 8-ші ақ болады. Қараның ішінде 8 түр бар. Қарама-қарсылық. Ақтың өзі қазір енді әрқай тарқатып алсаң 2 түрлі болады. Ақ 2 түрлі. А бұны түсінбейді, мысалы мен енді осылар айтайын десем, саған мен ол енді қазір осы уақытта біз оны түсінетін санаулы адам болады да. Кейбіреулер айтса екен деп отырады да, ал біз енді қазір не істеуіміз керек? Біз ана балаңмен қалай сөйлесесің? Ана үйде жүрген бала айтады да, анау кәмпит, ол ана аты кәмпит десең, ол айтады, о жоқ, оның аты мүн дейді. Сосын амал жоқ, сен оған түсіндіру үшін айтасың, анау мүнді алып кеш дейсің да, кәмпит демейсің. Сол сияқты қазіргі мына жастарға, енді осыларға, олардың несін ақылдарын негіздеп, масқапқа байлап қойған, бүкіл әлемдік мына қысқа ақылға атау сөздерге байлап қойған, енді мына ана балдарға ихтафат, кәфарат, тәуәсіл жасап, ихсанға деп білсең, қазақтың сөзін олар түсінбейді. Көрдің бе? Ана ақыл жетілмей қалған. Нәсіл өзгеріп кеткен. Нәсіл өзгеріп кеткен. Төменгі неге соны біз соны осы ел билігіміз бар. Осы мына философтар, ақылдар, осы біз жастарымызды қазақтың сөзін, құнын жоғалтып, біз ақылымызды соған байладық мінекей. Біз ақылымыз өспей қалды. Қазір қазақтың Абайдың сөзін түсінетін адам аз ғана. Абай танушылардың өзі Абайын түсінбейді. Енді ана балаларға жасың неше десең, ол әлі 40-қа толмаған. Ең болмаса сен ал айтады, бұл неге мен түсінбеймін дейді да? Мен сен онда Абайды, сен онда менен артық түсінетін болғаның ғой онда. Дегенмен ол бірақ түсінен сан мен. Не көрдің арық, осындай бір қарама қайшылықтар туындап жатыр. Өзіме жеке аян мен алам. Ол Құдайдан хабарды, тіптен тек қана ол дұрыс пен емес, бұрыс жағымен де аламын да. Өйткені менің қай нәрсені бір жамандықты көрсем, мен ақылмен соны терістеймін. Ол да маған кейін хабар. Ол Құдайдан келген хабар. Ол ана жамандықтың өзін, түстің өзін бұрмалап, сосын уақимен келіп тұрады, сосын аянменен келіп тұрады, сонан кейін ол өзі тікелей кейде осы үн келеді. Сосын енді, мысалы, өзіңмен сөйлесіп отырған кезде, мен білмейтін сөздерді алдына салып, көкейге салып отырады да, мынаны айт, айт деп. Енді біреуге біреуді айтайын десем, соны айтыңыз, соны айттырмай қояды, ұмытып қала мынаны. Күнде оқып жүрген. Құдай айтқан деген сол ғой. Құдай ғой, енді бұл жердегі ақымақтық неден пайда болып тұр да? Біздің жанымызды ата-анамыздан алған жоқпыз. Біз жанымызды біреуден сатып алған жоқпыз. Біз жанымыз сол Құдайдың шәкәрім айтқан ғой, жардың бөлшегі деп. Жарда менде бастан нұр бол деген. Сол біздің жанымыз жардың бөлшегі ғой, Құдай біздің өзімізде тұр ғой. Қарашы, сол ақымақтарға қалай түсіндіресің? Құдай сенің ішіңде тұр ғой, сөйлеп тұр. Егер де сен сол құдайлық мына тәрбиең дұрыс болмасаң, анау қараңғылықта қалса, есесіне сенің ішінде қараңғылық сөйлейді. Шайтан сөйлейді сенің ішінде. Бұл ақ екі нәрсе бар. Шайтан сөйлейді, я Құдай сөйлейді. Ортасы жоқ.